Көппалалы және әлеуметтік аз қамтылған отбасылардағы балаларды мектепке дайындау жұмыстары әлі де жалғасуда. 2019 жылдан бастап мектепке жол жалпы республикалық қайырымдылық акциясы жыл бойы өтетін форматқа ауыстырылған болатын. Мектепке жол ашатын кезекті шараны Аманат партиясының облыстық филиалы ұйымдастырды. Бір баланы мектепке дайындау үшін қанша қаражат керек? Бұл жаңа оқу жылы қарсаңында әр отбасын толғандыратын сауал. Ал жанұяда бір емес бірнеше оқушы болса ше? Қымбатшылық қысып тұрған шақта шығынға шаш етектен батасыз. Осындайда дәстүрлі мектепте жол акциясының көмегі зор. Жалпы халықтық акция аясында Аманат партиясының өкілдері де көп балалы отбасылар мен уақытша қаржылық қиындыққа тап болған жанұяларға көмек көрсетті. Біздің партиялық взностардың қазіргі таңда бастауыш партия ұйымдарына 20% қайтарылады. Сол 20% қайтарылуын ұйымдастырып, бізде қаламыздағы мектеп бастауыш партия ұйымының және де Орал қалалық мәслихатының депутаттарының көмегімен осындай үлкен шара ұйымдастырған болатынбыз. Мына шарада біздер 20 баланы қамтыдық. 20 баланы. Ал енді күнделікті 5-6 баладан осылай топтасып 10-15-тен қамтып жатқан жайымыз бар. Қайырымдылық қайырлыс. Акция аясында қаладағы барлық мектептің балаларын қамту жоспарлануда. Барлық қажетті оқу құралдар салынған сөмкелер мен мектеп формасы балалардың өз таңдаулары бойынша алынған. Портфель мы не брали, они выбрали. Мектебімізде ата-анасының қарауынсыз қалған 9 бала және 3 атаулы әлеуметтік көмек алатын отбасының балалары, сондай-ақ аз қамтылған жанұялардың балалары да бар. Бүгін акцияда тек бір оқушыға спорттық киім, аяқ киім, екі штана жиде алынды. Барлық киімнің бағасы 29 000 теңгені құрады. Оны баланың өзі таңдап алды. Мектепке жол акциясы аясында кәсіпкерлер мен жомарт жандарды тарту арқылы әлеуметтік санатқа жататын отбасылардың балаларын түгелдей оқуға қажетті құралдармен қамтымақпыз. Жалпы Аманат партиясының облыстық филиалы мектепке жол қайырымдылық акциясы аясында 700 000 теңге көлемінде демеушілік көрсеткен. Акция аясында көмекке мұқтаж отбасыларды қолдау 30 тамызға дейін жалғасады. Ажар Гүләлиева, Алтынбек Тынышқалиев, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.